Қайырлы күн, қадірменді көрермен. Атамекен Бизнес Ченнелдің эфирінде эксклюзивті сұхбаттың уақыты. Бүгін бізбен сұхбаттасатын АКШ энергетикалық қауымдастығының атқарушы директоры және бүкіл әлемдік энергетикалық кеңестің комитет мүшесі Барри Орфингтон. Барри Мырза, бізге уақытыңызды бөлгеніңізге рахмет. Алғашқы сұрағым, экспадан алған әсеріңіз қандай? Көрме маған өте қатты ұнады. Елдеріңізде президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен осындай үлкен шара жүргізіліп жатқанына мен қуаныштымын, шын тілектеспін. Жалпы экспо көрмесі тамаша ұйымдастырылыпты деп келген қонақтарды айтып жатыр. Әрине тақырыбы да ұтымды. Болашақ энергиясы. Бұл бүгіннен басталатын ертеңгі күнге дайындық. Мен өз басым энергетика бизнесінде, яғни саласында 40 жылдан бері еңбек етіп келемін. Көргенім де, білгенім де жетерлік. Сондықтан дәл қазіргі сәтте болашақ энергиясынан асқан ауқымды мәселе тақырып жоқ деп есептейм. Өйткені ол барлық жүйенің негізгі орталық нүктесі десем артық айтқаным болмас. Мәселен, экономиканың әлеуметтік дамудың жолы осынан басталады. Энергиясыз ешкім де, ешбір мемлекетте өмір сүре алмайды. Оған дейін қойып, әлем жұртшылығы назарын Астанаға аударту өте орынды. Мен Қазақстанға, Астанаға қызығып қарап отырмын. Біраз қаланы араладым, көрдім. 2017 жылдың басты жаңалығы осы болды мен үшін. Түнде келе экспоға қандай баға берер едіңіз? Менің ойымша, көрме жалпы жұртқа үлкен мүмкіндік береді. Әсіресе жасыл энергетикаға қызығатындарға. Қаншама ақпарат алуға болады. Бүгінде адамзат табиғи ресурстарды үнемдеуге үйренуі тиіс. Енді өздеріңіздің қауымдастықтарыңыз туралы кеңірек айтсаңыз. Бұл қауымдастық құрамына барлық энергетика бағытындағы қызмет жасайтын ұйымдардың мүшелері кіргізілген. Негізінен мақсатымыз халықаралық энергетикалық жүйені дамыту болып табылады. 25 жылдық тәжірибеміз бар. АКШ халықаралық даму агенттігімен де тығыз байланыстамыз. Бұл агенттік әлемнің барлық елінде жұмыс істейді. Негізгі қағидаттарының бірі адам өмірін жақсарту. Энергетика саясаты АКШ-та шынын айтқанда өте қатты, бірақ бағымызға орай бізде ең үлкен энергетикалық жүйе жұмыс істейді. Жалпы саясат деген ұғымның өзі ауыр. Энергетикалық қуаттылық, мұнай-газ саясаты туралы айтқанда да осыны ескеру керек. Өйткені энергетикалық өндіріс ауқымды, дұрыс бағытты талап ететін сектордың бірі. Мұнда әлемдік экономикаға, ахуалға әсер ететін құрылым жинақталған. Сондай-ақ ондағы қызықты бастаманың бірі динамикасында. Америка Құрама Штаттарында бұл жүйеде саяси басқаруға федералды агенттіктерде тартылған. Ол Вашингтонда орналасқан, бірақ энергетикалық саясат 50 штатта өзіндік деңгейде, қажеттілікте жүргізіледі. Бізге қауымдастық ретінде осы штаттардағы саясатты бақылауда жүктелген. Мәселен, Техастағы басқару құрылымы Калифорниядан мүлдем басқаша, айырмашылығы үлкен. Сондықтан ұлттық энергетика саясаты штаттарда да дербес жүйеге негізделген. Одан бөлек Колумбия аймағы мен Пуэрто-Рико АКШ-тың құрылымдық басқаруына берілген. Демек, қауымдастыққа 53 аймақтың ішкі саясатын бақылауда міндеттелген деуге болады. Әрине, сөйте тұра, АКШ энергетикалық жүйесі бәсекелестікке өте қабілетті болып құрылған. Нарыққа ілесіп отырады. Өзіндік талаптар да бар. Сондықтан болар, зерттеу жүргізуде де қиындықтар туып жатады. Онсыз енді қалай жұмыс жүруі мүмкін? Бір сөзбен айтқанда, жалпы энергетика саласы әлемде қарқынды түрде дамып, бәсекелестік қабілетті болып келе жатқан сектор емес пе? Жалпы бүгінде энергетика саясаты қалай өзгеріп келеді? Әрине өзгеріс бар. Өйткені Вашингтонға жаңа билік келді. Трамп өте күшейтілген жүйеде жұмыс істеуге кірісіп отыр. Экспорт мәселесін қатайтты. Жалпы энергетика мәселесін жеке бақылауына алған. Егер жалпылай жеткізсем, біз тапшылық эрасынан қорды көбейту эрасына жеттік деуге де болады. Әрине, бұл үлкен жұмыстың, саясаттың арқасы. Күндердің бір күні адамзат, жалпы әлем табиғи газдан, мұнайдан бас тартатын уақыт жетеді. Білесіздер, қазір барлығында экология мәселесі толғандырады. Табиғи газ бен мұнай қоры АКШ-та қазір жеткілікті деңгейде. Одан бөлек көмір экспорттаймыз. Президент Трамп та осы саясатты жетілдіруде арнайы бағдарлама құруға тапсырма берген. Меніңше, бұл жаңа мүмкіндік тудыруы тиіс. Экономикалық тұрғыдан алғанда
Сондықтан қазір ақша әлемдегі ең үлкен табиғи газ жеткізуші құрылым болып отыр. 2020 жылы біз бұл бағытта озық мемлекеттің бірі боламыз. Ел үшін үлкен жетістік, қауымдастық еңбегінің жемісі. Энергетика секторы нағыз бизнеске айналады. Дегенмен іштей қобалжу да бар. Президент Трамп қандай бағытта жұмыс істеу керектігін саралап, көрсетіп отыр. Дональд Трамп билікке келгеннен кейін қауымдастық саясатын өзгертті ме? Меніңше, Трамп 2020 жылы қайта президент болып сайлануы мүмкін. Сондықтан келесі өзгеріс 2024 жылы болуы тиіс. Бізде энергетика саясатын толық қалыптастыруға әлі 8 жыл уақытымыз бар. Отандық ресурстарды экспорттаудың өзі үлкен жұмысты, жоспарды, сынақты қажет етіп тұр. Өйткені енді экспорт біздің негізгі бағытымыз болмақ. Мен мұнай мен энергетикаға қатысты айтам. Ресурстар қорын есепке алсақ, егер қазіргі президент әкімшілігі ауысқан күннің өзінде, ол аса бір ауқымды өзгеріске ұшырамайды. Экспорт саясаты Трампқа дейін де, кейін де болған. Солай жалғаса береді. Бірақ бұл тұста серіктес елдердің саны өзгеруі мүмкін. Өйткені әр басшының өз тактикасы, қалауы және таңдауы болады. Мәселен, біздің негізгі мұнай-газ секторындағы серіктестеріміздің бірі Польша. Бұл ел бізден энергетикалық шикізат алуға мүдделі. Клиенттер қатарында Жапония, Қытай және Корея да бар. Себебі ақыш ең алдымен тұрақтылық кепілі. Сенімділікке бағытталған жүйесі байырдан түзілген. Әрине, өнімді аса қымбатқа да сатуды көздеп отырған жоқпыз. Өзіңіз қатысқан Корек сессиясы туралы не айтасыз? Қандай мәселелер көтерілмек? Мұнда ең бастысы аймаққа қаржы тарту саясаты түзілуі тиістігі жөнінде айтам. Бұл жағынан ресми Астананың мүмкіндігі өте зор. Өзгеге үлгі бола алады. Өйткені қазір инвесторларды, мәселен, ақштың қалталы азаматтарын Орталық Азия нарығы қызықтырады. Өйткені мұнда әлі бәсекелестік арта қойған жоқ. Кей секторлар тіпті әлі шикі күйде, өңдеуді қажет етіп жатыр. Әрине, Қазақстан бұл санаттан Орталық Азияда бірінші болып шығып отыр. Сондықтан сіздердің нарықтарыңыз арқылы өзгесіне жол ашылуы тиіс. Менің Астанаға келудегі басты мақсатым да осы. Аймаққа ақша тарту идеясын жеткізу. Сұхбатыңызға рахмет. Ал мен көрермендеріміздің есіне саламын. Бүгін бізбен сұхбаттасқан ақыш энергетикалық қауымдастығының атқарушы директоры және бүкіләлемдік энергетикалық кеңестің комитет мүшесі Барри Орфингтон болатын. Ал мен сіздермен эфирде келесі жүздескенше қоштасамын.